Қазақстанның бойынша. Бірақ енді біздің ауылда бірінші рет жасалып жатыр. Тарихта қалатын той. Көргенде бар, көрмегенде бар деп жатырмыз ғой. Енді ол үлкен кісілер өз нелерімен кетті. Біз сол енді ұрпақтар көріп жатырмыз. Құдай көруге жазды. 90 жылдық тойымыз құтты болсын. Айтып жатырмыз ғой. Той тойға 100 жылдығында көрейік, одан асқан дағысында көрейік, 120-сында көрейік, 150-сында көрейік. Осы қалыпта. Балашаға аман бол, аман болсын. Это уже утопия. Жаңағы өзі бір үйіңді 5-6 семьяңда 5-6 адам болғандай болса, сол бір той жасасаң да, ақша жинасаң да, ол да оңай емес. Ол да оңай емес. Әртүрлі сөз бол, сол сияқты. Бұл ақша жинау мәселесі, біздің берісі атамыз болмасын, жалпы жарғайын болмасын, не емес, оңай болған жоқ. Бір жағынан халықты да түсінуге болады, әртүрлі мнениесі болады. Бір жағынан енді мына әуелі Құдай, мына Нұрлан ағам мен ана Жақсылық ініме көп рахмет айтам. Соның барлығын, халықтың да жағдайын түсінеді. Кей уақытта чаттан тыңдап отырасың, кей уақытта нетіп жібереді, қаттырақты айтып жібереді. Оның арасында қаттырақты айта бермей болмайды ғой. Саясатты да нетеді, өздері татуластырады. Ақылдықтылары ғой енді. Рахмет, тағзым етемін Нұрлан аға. Жақсылық інім ғой енді. Жақсылық інім жаңағы бұл кісілердің көрініп тұр, халықпен жұмыс істегендігі, көрініп тұр, халықпен жұмыс істемесе ондай болмас та еді. Сондықтан деніміз сау болсын, ұрпағымыз жалғаса берсін. Осының барлығы жасап жатқанымыз ұрпаққа, ұрпақ көреді, содан ары қарай жалғастырады. Енді біз мың жасамаймыз ғой. Регламент, регламент. Спитті. Сосын жаңағы мына Роза апамның Нигматжан ағатайым, біздің де әкеміз ғой, сол кісіні айта кетейін деп, ол кісі сондай ақылды адам болды. Ол кісі деген мынау төрт точка дейміз ғой, сондай ақылдылығы, сондай басқа не істесе өздеріңіз де білесіздер ғой. Енді семья болғаннан кейін біреуі әйел мен ер адам нетіп қалады, ұрысып қалады, біреуіні сот мәселесі түседі, екіншісі мал ұрлап кетеді, соның барлығын сол кісіге келеді тұр. Сонда ақылдылығы мен сол кісі бір адамды, бір семьяны ажыратқан кісі емес. Кішкентаймыз ғой, міне кішкентаймыз, соның өзімді білеміз. Әке шешеміздің құлағымызда бар айтқан, барлығын шешіп береді. Ондай енді біздің әкелеріміз ондай болды, бірақ енді бұл кісі Нигматжан ағатайым өте жүректі кісі болды. Өте жүректі кісі болды. Айтатыны айтып тастайды, ол кісілердегі, ол кісілерді аспайды, қарсы сөз айтпайды. Біздің әкелеріміздегі ақылды адам болған, ол кісілердегі енді ұрпақтарымен, ол кісілердегі ол дүниенің жарығында жатыр деп ойлаймын. Ұрпақтарымен жалғасып жатыр, барлығы дағы жақсы. Не деймін енді, аман болыңыздар. Дендеріңіз сау болсын. Ылғидағы осылай деніміз сауда, осындай тойдың үстінде кезігейік. Жаңа кеше келе жатып, мына жерде тоқтаттық, хамитінің біз тоқтаттық тоқтаттық жаңа жерде. Сосын алтаға былай көзімізді жіберді, содан кейін айтамыз енді. Атамдар осы ыстықта үлкен кісілер біздің әкелеріміз шапты ғой, шөпті деп ше. Дамбал шағы жүр. Дамбал немене, шірке, масарысы не жеткізбейтін олар. Олардың иммунитеттері де, кожалар да басқа деп сөйлейді дағы. Сонда еңбекпен бізді жеткізді ғой. Амашылық тілеймін. Все, все, заряд кончается. Алыс демейміз, жақын демейміз. Хабар айтсаңыздар, келеміз. Енді жасымыз кіші емес. Ақыл тоқтаттық деген сияқты, кімнің қалай екен, қай жағдайда қандай екен, келу керек, той басы дағы қалмау керек, басқа жағдай болса да қалмау керек, мен өзім солай ойлаймын. Қазір әлгі не емес қой, барлығы WhatsApp деген бар, чат деген бар, болды, бір секунд атсын. Тальго бар еще. Тальго бар. Ал енді арзан самолет іздесеңіздер, 18 мың бар сол, онда 0 грамм. Пенсия жетеді. Сумочкаларыңызды алып қана өтесіз. Болдың ба? Иә, болдым. Рахмет сізге. Енді келесі осы. Рахмет.